Балапандар инкубатордан шыққаннан кейінгі процесс ол бродерді сақтау. Қазір күн салқын, күздің күні. Балапандар шыққаннан кейін қанша жерден сіз комнатаңызды жылытқанның өзінде қуыс қолдықта салқын жел соғып тұруы мүмкін. Сол себепті сондай жерде балапандарыңыз шыдамай өліп қалады. Сол себепті бродерді сақтайды в основном. Бродер дегеніміз ол өзі кішкентай 4-5 ящик қой, ішінде барлығы бар, комплектісімен. Поддоны бар, жаңа қоқыс боқтар түсетін, ішін жылытатын диммері болады, диммер деген жарық қылады, және де қараңғылау болатын регулятор света. Сондай бар, ішінде инфракрасный лампочкалар бар, паяльный кормушкалар бар, ішінде балапандарға ыңғайлы. Короче, 15 күнге дейін өсіп кетуге арналған бродерлар. 15 күнге дейін аман-есен өліп қалмай, аман-есен қиналмай өсіп кетеді. Сол жемден аман-есен суларын уақытында беріп отырсаңыздар, осындай бродерлер сатылымда. Егер де қызығып жүрсеңіздер, бродер, клетка, кормушка деген сияқты тауарлардың барлығы бар. Короче, құс шаруашылығына арналған тауарлардың барлығы. Егер де документтермен керек болса, сканный чек, счет фактурасы, накладноймен барлығын жасап береміз. Жаңа грантқа немесе мемлекетте қаражат алып, документтермен бірге тапсыру керек болады. Сол документтердің барлығын жасап береміз. Сол аман болыңыздар ағайын. Осындай құс шаруашылығына қатысты тауарлар документтермен таппай жүрсеңіздер, осы видеомды сақтап алыңыздар. Немесе осылай қызығып жүрген, қысқа қызығып жүрген кісілер болса, видеоны таратып қойыңыздар, жіберіп қойыңыздар, қарасын, көрсін, хабарласын. Қандай да бір сұрақтар болса қойсын. Сұрақтарыңыз болса комментарийге жазыңыздар. Номерім керек болса жазыңыздар, номерімді жазып беремін комментарийге. WhatsApp-қа шығасыздар, сондайсыздар деген сияқты ағайын. Осындай бродер, клетка, кормушка деген сияқты тауарлар бар. Көптеген тауарлар бар. Короче, қандай тауар керек, маған хабарлассаңыздар, сұраңыздар, не бар, не жоқ деп айтамын барлығын. Аман болыңыздар ағайын. Іске сәт, кәсіптеріңізге берекесін берсін ағайын.